電話だよ。プロジェクターで映すね。タクシー呼んで。オッケー。配車完了。Такси. Робототехникалардың пайда болу идеялары juda ерте заманlardan башланды. Әсіресе жазушылар бұл хақында өзлерінің шығармаларында дөретті. Робототехника тарауындағы ең басты сөз бұл робот сөзі. Робот сөзін ойлап тапқан чехиялы жазушы Карел Чапек. Ол бұл сөзді өзінің пьесасында қолданған. Яғни бұл пьесада фабрикадағы жұмысшыларды ешқандай адамлардың қатынасусыз жұмыс істеткен. Яғни бұл сөз русша работа сөзіне байланысты болып, чехия тілінде ауыр жұмыс деген мағынасты білдіреді. Ал әмелдегі роботлар болса 1927 жылдан бастап пайда бола бастады. Яғни осы жылы ақш-тың Нью-Йорк қаласында бүткіл дүниежүзілік халықаралық көргізбе өткерілді. Осы көргізбеде Уэксли атлы инженер өзінің дүниядағы бірінші роботымен көпшілікті таныстырды. Бұл робот juda апуайы харекетлерді орылай алатығын еді. Америкалы жазушы һәм алым Айзен Азимов роботлар әлемінің тек арған 3 низамын істеп шықты. Робототехника тарауы осы 3 низамға бағынуы тиіс. Яғни бұл низам төмендегіше. Бірінші низамы роботлар адамларға ешқандай зиян келтірмеуі керек. Екінші низамы бірінші низамға әмел қылған халда роботлар адамлардың бұйрықтарын орындауға міндетті. Үшінші низамы бірінші һәм екінші низамларға әмел қылған халда роботлар өзінің бағдарламалық тәминленуін, яғни өзінің қауіпсіздігін тәминлеуі керек. Қазіргі уақытта роботлар санағат карханаларында, завод фабрикаларда, әскери тарауларда кеңінен қолданылады. Соны есапқа алатығын болсақ, коммерциялық һәм санағат роботлары істеп шығарылмақта. Роботлар адамлар істеу үшін қиын болған паташ жұмысларды һәм де адамлар үшін қауіплі болған жұмысларды істеуге ұқыплы. Яғни айрықша жағдайлар болған қалатларда, табиғат апатшылықтары болған жағдайларда адамлар бара алмайтын қауіплі жерлерге роботлар барып адамларға информацияларды жіберіп отырған. Сондай-ақ мина һәм бомбаларды қауіпсіздендіру үшін де роботлар қолданылады. Роботлар медицина тарауында да қолданыла бастады. 2009 жылы бірқатар Европа елдері һәм де Израиль алымларымен бірқатарда ақыллы қол, яғни смарт ханд деп аталған протез роботты істеп шықты. Бұл протез робот кеселленген адамлардың қолына орналастырылса, пианино шерте алуы, клавиатура жәрдемінде текстілерді тере алу ұқыплығына ие. Сондай-ақ өзінің бармақлары сияқты сезіне алу ұқыплығына да ие. Дүнияда робототехника тарауы бойынша Япония мемлекеті алдыңғы қатарда. Японияның инновациялық технологиялар һәм техникалық ісленбелер көргізбесінде Тороба Кун деп аталған робот көпшілік назарына ұсынылды. Бұл робот juda үлкен болып, ол интеллектуал ойлау һәм интеллектуал ұқыплығына ие робот болып табылды. Сондықтан бұл робот көпшілікті хайран қалдырды. Біздің мемлекетімізде де робототехника тарауын жетілдіру үшін бірқатар жұмыстар әмелге асырылмақта. Әсіресе жоғары оқу орындарында робототехника істеу үшін түрлі үскенелермен тәмінленген. Міне осы тарауға қызығушы жастарымыздың саны да артып бармақта. Міне осындай жастарымыздың робототехника ісленбелерімен таныстыруды мақұл көрдік. Мына Arduino құрылмасы апуай қылып түсіндіретін болсақ, бұл компьютерде Arduino атлы программа арқылы берілген командаларды сигналларға айландырып беру үшін істетілетін құрылма есептелінеді бұл Arduino құрылмасы. Демек, Arduino құрылмасы жәрдемінде дронларды істеуге болады, турникет істеуге болады, мәселен роботтың айрым кішігірім элементтерін істеуге болады. Соның менен бірге сигнализация істеуі мүмкін, әртүрлі датчиклерді істеуге болады. Бұл жерде светофордың кішігірім көрінісі істелген. Мәселен, бірінші қызыл шырақ, одан кейін қызыл менен қосылып сары шырақ жанады. Жасыл, одан кейін жасылдан ізге қайтып кетіп, қайтадан жасыл менен бірге сары жанып, одан кейін қызыл жанатын көрінісінде істелген. Бағдарлама жәрдемінде бұлардың уақыт бірлігін бақылауға болады, яғни оларды көбейтіп һәм азайту мүмкін. Мысалы үшін қазір әрбір арасында 2 секундтан тұрған болса, бұны қалесек 3 секунд я 4 секундқа өзгертуімізге болады. Бұл Arduino құрылмасының және бір қасиеті, бұл өзіне компьютер тарапынан жазылған соңғы бағдарламаны ядлап қала алады. Һәм де ядлап қалу арқылы бұны
компьютерден үзген halda мынандай батареяларға жалғап, кейіннен де өзіндегі командаларды істей беретін қасиетке ие. Мәселен, мына Arduino'да алдынан жазылған бағдарламадағы командаларды мына кішкене мониторға шығарып беріп тұрыпты. Бұл жерде мониторға бұяқтан жазылған жазуларды шығарып береді. Сонымен бірге бұл құрылма арқылы бұлардың реңін өзгертуді бақылап отыруға болады. Профессор оқытушыларымыз hamda студенттерімізбен бірге істеп шығылған кішігірім робот машинаны көрсететін болсақ, бұл Arduino тикарында істелген. Бұның өзгешелігі бұған қосымша ретінде телефон құрылмасындағы Bluetooth арқылы басқаруды жалғау үшін Bluetooth адаптер жалғанған үстіне. Hamda bu yerде motorчиклер жалғанған, сол моторчиклер арқылы баллонлары айландырылады. Құрылманы телефон арқылы басқаруға болады. Яғни телефонның Bluetooth арқылы бұл құрылманың Bluetooth-іне жалғанамыз бірінші. Hamda ondan соң бұны алдынан кіртілген программа арқылы басқаруға болады. Мына құрылма бұл әртүрлі газлердің иістерін сезетін құрылма болып, өзі арқылы компьютердің программасына сигнал береді, яғни газ шығып тұрғанлығын анықтап беру үшін істетіледі. Hamda мына құрылма болса, бұл аралықтағы затлардың өзіне шекем аралықты өлшеп бере алу қасиетіне ие, яғни қаншалық ұзақта, ямаса қаншалықты жақында тұрғанлығын анықтап беру үшін істетіледі. ПХ-1942 санлы қарар hamda Ташкент информациялық технологиялар университеті hamda Кореяның бірнеше университетлері арасында түзілген меморандумға бола, филиалымыздың бірнеше профессор оқытушылары Кореяның бірнеше университетлерінде өздерінің қанигерлігін жетілдіріп келуге миясар болды. Соның қатарында мен де 2015 жылы бәһәргі семестр давамында сол Кореяның KAIST институтында өз қанигерлігімді жетілдіріп қайтуға миясар болдым. Сол қанигерлігін жетілдіру давамында олардың осындай робототехникамен шұғылданатын лабораторияларына барып, өздеріміздің тәжірибелерімізді алмастырып келдік. Hamda сол уақытта ие болған білімдерімізді қазіргі күнде өздеріміздің студенттерімізге толығырақ жеткізіп беруге әрекет етіп жатырмыз. Бүгінгі күнде студенттеріміз жаңа технологияларды, программаластыру тикарларын үйренген halda, олардың қызығушылығы артып, оларда осы білімдерді терең меңгереді деген үмітлеріміз бар. Технологиялар раважланған сайын робототехникалар да раважланады. Себебі технологиялар менен робототехникалар бір-біріменен тығыз байланыслы. Технологиялар жетілген сайын ізденулер де өзгереді, һәм раважланады. Бұның нәтижесінде робототехникалардың қолдану тарауы үлкейеді. 綺麗だね